Sen ardından sen bir cahmazı. Qadrli ustozlarimiz, ota-onalarimiz, және менің қимас достарым. Міне, біз бүгін тарыдай болып кіріп, таудай болып шыққан ыстық ұямыз мектебімізбен, бізді 11 жыл бойы оқытып тәрбиелеген аяулы ұстаздарымызбен қоштасқалы тұрмыз. Енді біздің құлағымыз көмбірлеген күміс қоңыраудың үнін естімейді. Енді біз ең қызықты сәттерімізді өткізген мынау мектептің ауласында жарыса жүгіріп, сыныбымыздағы парталарға таласа-тармаса отырмаймыз. Енді біз 11 жыл бойы біздің еркелігіміз бен тентектігімізді көрсеткен апайларымыз бен ағайларымыздың сабақтарында отырмаймыз. Тақтаға шығып сабақ айтпаймыз. Біз осы мектепте ұстаздарымыздың тәлім-тәрбиесін ала жүріп, болашағымыздың іргетасын қаладық. Дәл қазір сол күндерге деген қимастық сезімді бастан өткеріп мұңайсақ та, ертеңгі болашағымызды ойлап, жүрегіміз лүпіл қағып тұр. Және Ағанке апай біз үшін тек сынып жетекші емес, әрдайым жанымыздан табылған жақын жан бола білді. Қуанышымызды бірге бөлісіп, қиналған сәтте қолдау көрсетіп, әрқайсымызға сенім сыйлады. Сіздің мейіріміңіз бен еңбегіңіз жүрегімізде мәңгі сақталады. Соңғы қоңырау қоштасу емес, сіз үйреткен білім мен тәрбиенің жаңа өмірге бастар қадамы. Одан бөлек ата-аналарымызға мың алғыс. Әрдайым жанымыздан табылып демеу болдыңыздар. Бүгін қоңырау соңғы рет соғып тұр. Бұл бір кезеңнің аяқталуы емес, жаңа жолдың басталуы. Уақыт өтсе де, мектеп деген сөзді естігенде жүрегіміз елжіреп, осы сәттер көз алдымызға келетіні анық. Номер 64 мақталы мектебіміз бізді әрдайым сағынышпен еске алатын ең ыстық мекен болып қала береді. Қай жолды таңдасақ та, жүрегімізде мектепке деген сағыныш пен алғыс әрқашан бірге жүреді. Бала едім ойламайтын ертеңін, бүгін түлеп ұшқалы тұр теңсеңін. Мектеп деген үлкен кеме секілді, көтеретін білім атты желкенін. Алғаш мұнда аттағанда баламын, мектебіме қуанышпен қарадым. 11 жылым 11 күнде зу етіп, бүгін міне жасқа толды жанарым. Бұл ішіме бара жатыр сыймаймын, естелікті жүрегіме жинаймын. Мектебімде көп қызықтар қалуда, әрбір өткен сәттерімді қимаймын. Мектебім ау, сауат аштым, көп білдім, сенде